Бүгін біз сіздермен бірге каналдарға пиар жасайтын боламыз. Ендеше біз енді пиар екі рет болып кетті. Енді пиар маған жасап жатыр ғой, оларды енді оларға да жасайын деп шештім. Екі каналға пиар. Енді жазыламыз, достар, енді видеоға кетті. Сәлеметсіздер ме, достар, сіздермен бірге бүгін Футбол Менеджер бағдарламасы. Бүгін біз сіздермен бірге екі каналға пиар жасайтын боламыз. Короче, бірінші канал ол бізде Бекзат Про деген канал. Екеуінің де ссылкасы төменде болады, достар. Тездетіп жазылып кетейік. Осы маған пиар жасап отқан ең соңғы адам болған, рахмет. Енді келесіде, келесі ол бізде канал, күте тұрыңдар. Ал келесі канал бізде Супер Пликс, Супер Пликс, короче. Пликс Х. Иә. Аха, интро жасайды екен қалғандарына. Енді бұл каналға да өте көп подписчик жасап берейік, достар. Ой, жасап берейік деппін ғой, не істеп кеттім. Иә, өте күшті интролар жасап береді сіздерге. Аха, мен ұнататын каналым екен мынау, иә, алдында. Достар, енді бүгінгі видеоны аса лайк басамыз. Алмайтындар дизлайк баса берсін, енді честно болсын, достар. Кімге жасайын айтып кетіңдер. Мен подписчигім болмаса, олар маған 20 теңге салып жібереді. Достар, пока, достар.